Сәлем, ардақты ағайын, эфирде заңгер кеңесі хабары бағдарлама барысында заң мен құқық саласына қатысты сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Алда көретіндеріңіз. Пәтерді жалға беру үшін жеке кәсіпкер болып тіркелу міндетті ме? Талапкер білім грантынан бас тартатын болса, екінші рет грантқа үміткер бола ала ма? Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің бұйрығына сәйкес білімге берілетін гранттар саны шектеулі, яғни фиксированный дейді, сондай гранттар. Және де ол бас тартқан жағдайда екінші рет қайта берілмейді грант. Екінші деңгейлі банктердің несие төлемін айлық жалақыдан ұстап қалуы заңды ма? Қазір пәтерін жалға беріп, оны табыс көзіне айналдырып отырған адам көбейген. Мұндай кәсіппен айналысатындар дара кәсіпкер ретінде тіркеліп салық төлеуі керек пе? Заңгерден білейік. Пәтер жалға беру үшін жеке кәсіпкер ретінде тіркелу міндетті емес. Яғни пәтер болған жағдайда оны басқа да жалға алушыларға жеке кәсіпкерлікті ашпай жалға беріп отыруға болады. Бірақ бұл жерде айта кететіні, жылдық табысы белгілі бір мөлшерден аспау керек. Яғни 1175 айлық есептік көрсеткіштен аспауы тиіс. Және де жыл сайын өзіндік салығы болады. Яғни соны төлеп отырып арқылы айтады ғой, ИП тіркі ашпай-ақ жұмыс істей беруге болады. Асып кеткен жағдайда әрине өзіндік ол жерде заңнамаға сәйкес нормалары бар. Соған сай салықтарды төлеп отырады. Арқылы жалғастырып. Биыл елімізде жалпы білім гранты 94 мыңнан астам болса, оның 78 мыңы бакалавриат студенттеріне, 13 мыңы магистратураға, 3 мың грант болашақ докторанттарға қарастырылған. Мұндай білім бәсекесінде бағы жанғандардың арасында әртүрлі себептермен гранттан бас тартатындар бар. Мұндай жағдайда олар екінші рет мемлекеттік грантқа үміткер бола ала ма? Заңдылығын маман айтсын. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің бұйрығына сәйкес білімге берілетін гранттар саны шектеулі, яғни фиксированный дейді, сондай гранттар. Және де ол бас тартқан жағдайда екінші рет қайта берілмейді грант. Себебі ол шектеулі болғандықтан бас тартқан жағдайда келесі абитуриентке беріледі ол грант. Ал қайтадан ол грантқа үміт арту ол уже мүмкін емес болды. Кредит төленбей қалған жағдайда банк қарыз алушының жұмыс орнына туыстарына хабарласып, одан нәтиже шығара алмаса, қарызды жалақысынан ұстап қалып жатады. Бірақ бұл қаншалықты заңды? Қандай жағдайда банк жалақыдан ұстап қалуға немесе жалақы картасын бұғаттауға құқылы? Әрине, ол заңда көзделген. Егер жұмысшының басқа да қаржылық ұйымдар алдында, басқа да заңды жеке тұлғалар алдында қарыз болған жағдайда ол заңнамаға сәйкес, яғни Қазақстан Республикасының атқарушылық өндіріс және де еңбек кодексіне сәйкес көзделген нормаларға сәйкес айлық жалақысының 50%-нан аспайтын шекте және де міндетті түрде нотариустың атқару жазбасы мен сот шешімі болған жағдайда ұсталып отырылады жалақысынан. Соның есебінен берешегі өтеліп отыр. Елімізде ескерткіштерді қирату, түрлі нысандарды бүлдіру, сындыру фактілері жиілеген. Былтыр вандализм жасаған 5 мыңнан аса адам анықталған. Бұзақылар ұсталған жағдайда жазасыз қалмайтыны түсінікті. Бірақ көшедегі жүгенсіздік қоғамдық эпидемияға айналмасы үшін не істеу керек? Және оларға заңды шеңберінде қандай жаза қолданылады? Вандализм негізі Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 294-ші бабына сәйкес қылмыстық жауапкершілік көзделген. Яғни ол дегеніміз вандализм деген жалпы бәрімізге белгілі. Мәдени мұраға, ескерткіштерімізге, яғни зақым келтіру ол қылмыстық теріс қылық болып табылады. Яғни оның қылмыстық жауапкершілігі де көзделген. Әрбір азаматтың құқығының қорғалуына конституция кепілдік береді, ал заңнан алыстағандарға жаза бар. Мәселен, туындаса маңызын жоғалтпай тұрып, мән беріңіз. Заң қорғайды, заңгер жауап береді.